Аймақта өңірлерді дамыту жобасы аясында сумен жабдықтау жұмыстары қарқынды. Мәселен, Алтай ауданында 2019 жылы қолға алынған бастама сәтті іске асырылып келеді. Қазіргі таңда аудандағы орталық және батыс бөлікті жаңғырту аяқталуға жақын қолға алынған екі бастама жайлы әріптестерім рет-ретімен таныстырып қайтсын. Өңірлерді дамыту бағдарламасы аймақтағы аудандарда қайта түлетті. Бағдарлама аясында инженерлік инфрақұрылым мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылық нысандары жаңғыртылды. Тұрғындар сапалы ауыз суға қол жеткізді. Қазіргі таңда бастама аясында Алтай ауданда игілікті істің екінші кезеңі жүзеге асырылып жатыр. 2019 жылы қолға алынған бағдарлама аясында Алтай қаласында су құбыры желілері жаңғыртылып жатыр. Жоба екі кезең бойынша іске асады. Мұнда орталық көше мен ауданның батыс бөлігі екінші кезеңге сәйкес ретке келтіріледі. Ал бірінші кезеңде жалпы ұзындығы 111 шақырымға жуық аумақтағы су мен жабдықтау желілері алмастырылады. Жөндеу жұмыстары кестеге сай іске асырылуда, әзірге еш қиындық байқалмайды, дейді мамандар. Қазіргі уақытта 107 шақырымға жуық желі жөнделді, ал қалған 4 шақырымды қамтитын учаскі өз кезегін күтіп тұр. Жұмыстың 95%-ға жуығы орындалған. Екінші кезеңге сәйкес 75 шақырымнан астам аумақты араластырамыз. Мұнда орнатылған құбырлардың диаметрі 25 мм-ден 450 мм-ге дейін. Темірбетон құдықтарының саны 737 дана. Бүгінгі күні 1129-ы бекітілген аумаққа орнатылды. Мұндағы су желілерінің 85%-ы тозған, бұл 186 шақырымды құрайтын аумақ. Сондықтан жаңғырту жұмыстарын жүргізу кезек күттірмейді. Қолға алынған бастамаларды келер жылдың 4-90-ында аяқтау көзделген. Қарақат Жақсылық қызы Мейрас Хатұлы, Алтай ақпарат.